бисмилла альхамдулиллях ala Құрметті жақсылар күнімізде телефон ә, бейне видео желлер ә, арқылы байланыстар арқылы қыз бен жігіт некелері қиылып жатқан сұрақтар бар екен осындай сұрақтарға байланысты болып жатқан жағдайға байланысты қазақстан мұсылмандары діни басқармасы осыған пәтуаны шығарған жалпы біз неке Нихе деген не айта кетсек неке дегеніміз ер мен әйел шариғаттың талабы бойынша адал қосылып ары қарай ұрпақ сүйіп отбасы шаңырақты құру енді кітаптарымызда келеді әл никаху бел ижаби уәл қабул некенің негізгі шарттарының бірі ер мен әйел жақтан біреуі ұсыныс жасап екіншісі оны қабыл етуі мысалға ер азамат әйелдікке алдым дейді қыз баласы яғни қалыңдық әйелдікке бардым разымын деп осылай қабыл алады Осы менен неке жанындағы куәгерлермен неке қиылады енді бір күніміздегі сұрақ осыны онлайн түрде яғни әйел басқа жерде қыз басқа ә, ер азамат басқа жерде куәгерлер басқа жерде неке қиып жатқан ә, дін қызметкері молда жаңағы имам басқа жерде осылай неке қиылса бола дейді осы сұраққа байланысты біздегі қазақстан мұсылмандар діни басқармасының пәтуасы әуелі ханафи мазхабында ижаб және де ә, қабул яғни қабыл алу ол бір мәжілісте болу керек күйеу бала қалыңдық куәгерлер және де имам осылар бір мәжілісте болғаны шарты екен бір жерде болып жиналу керек енді күнімізде әләудин касани деген ғалымалла рахымына алсын сол кісінің мынандай бір айтқанына қарап ә, мәселені түсінсек болады ол ғалым кісі айтады некені келісетін кезде екі жақ және күйеу және де қалыңдық және ол жердегі куәгерлер бір жерде бір мекенде отыру керек бөлек бөлек жерде болса онда неке қиылмайды деген бәдәу санаи кітабының екінші тобының 232 жүз отыз бетінде енді күніміздегі ғалымдардың айтқан пәтуасына келетін болсақ оның ішінде дарур Улум ислам университетінің ғұламалар кеңесі және де қазіргі ғалым мұхаммед юсуф бән нури деген шейх Мұхаммед тақи османи деген тағы да басқа атақты дүние жүзіндегі ислам шейхтары ғалымдары сол кісілердің бір ауыздан айтқан пәтуалары белгілі бір шариғаттың талаптарына сай келмегендіктен онлайн неке қиюға рұқсат етілмейді рұқсат етілмейді деген пәтуа берген сол себепті бізде де ғұламалар кеңесі некеде нандай бір үкім шығарады неке қиюда екі жақ яғни күйеу бала қалыңдық және де куәгерлер бір жерде болу керек ә, және екі жақтың қиылып жатқан күйеудің және де қалыңдықтың өз ризашылықтарын есту керек деген шарты қойылған осылайша неке қиылу керек яғни онлайн түрде некеге рұқсат етілмейді және де тағы да бір ә, белгілі бір өзір, бір себептермен болса тағы да бір үкімнің екінші ә, үкім шыққан екен ол жерде белгілі бір себептермен неке қиылып жатқан кезде тек қана неке қиюшы имам молда дін қызметкері ол басқа жерде болып ә, және де негізгі некедегі ер бала және де қалыңдық қыз бала куәгерлер бір жерде болып осылай неке қиылса осыған рұқсат етіледі екен бұл да әрине ә, тек қана бір белгілі өзірлі себептермен ғана енді біз мәселемізді толықтыры айтатын болсақ онлайн түрде неке қиюға рұқсат етілмейді неке қию үшін міндетті түрде екі жақ яғни күйеу бала қалыңдық куәгерлер қиып жатқан некені дін қызметкер имам молда ұстаз барлығы бір мәжілісте отырып айтылған сөздер естілу керек екен алла тағала елімізге тыныштық жұртымызға амандық берсін бирахматик